Nömerä 14-nji ders. Takırıbı: mikroprosessordyň damu etaptary. Jospary: mikroprosessordyň damu etaptary, köp ýadrolu prosessorlar, hazırkı zamanky prosessorlar säwleti. Mikroprosessorga köşüw üderisi derbes kompýuterlerde kuruwga mümkinlik jasady. Alğaşkı mikroprosessor 15-nji kazan 1971-nji ýylı 4 razryatly Intel 4004 çıxarıldı. Onu 1972 yılı köktemde 3500 transistordan turatın jäne 200 kHz jiyilikte jymys isteýin 8 razryatlı mälimetler şinası bar jäne de 10 mikronlu teknologiya boyunça çıkarılgan 8 bitli Intel 8008 almastırdı. Koldanı ortası terminallar men bağdarlamalanatın kalkulatorlar men şektelde. Kelesi mikroprosessor 1974 yılı Intel 8080 çıkarıldı. Jaňa 8 bitli prosessor 6000 transistordan turdu jäne jatyň 64 kilobaytyň adresdey aldı. Sondayak sandy böle alatyn alğaşkı mikroprosessor boldu. Ol alğaşkı derbes kompýuter Altair 8800 kuruwdyň negizi boldu. Onda CPM operasiýalyk jüýesi koldanyldı. Derbes kompýuter Altair 8800 koldanu karapayımdılığı men bağdarlama jazudun jeñildigi bolaşaqta Microsoft firmasının kuruşular Paul Allen men Bill Gates'in eñbekleri olar 1975 yılının ayağında Basic tilinin interpretatorını kurup derbes kompüterde sol kezde aygiledi. 8086 alğaşkı X86 interprocessori boldu. Ol 1979 yılı çıkan derbes kompüteri üçün alğaşkı prosesör. Bul 16 bitli prosesör jattyň 1 megabayt men sırtkı 20 bitli adrestik şina boyunça jymys isteýe alady. IBM taňdaган taktilik jiýilik edäwür tömen boldu. Al soňda prosesör 10 megahertz jiýilikmen jymys isteýdi. Alğaşkı derbes kompüter 8 bitli sırtkı mälimetler şinası bar 8088 tonlu prosesörün koldandı. 1982 yılı çıkarılgan 80286 prosesörü taktilik jiyiligi birdey 8086'a karaganda 3.16 esе jıldan boldu. Ol 16 megabaytka deyin jat kölemimen jymys isteu mümkindigi boldu. Bırak da 16 bitli prosesör bolup kaldı. Ol virtualda jatpen jymys isteuge ruhsat beretin jat dispetcherimen jabdyktalgan alğaşkı X86 prosesörü boldu. Ol chip soprosesör X87-ni koldana aldı. Intel 80386 1985 yılı çıkan taktilik jiyiligi 16-33 MHz bolgan 32 bittik säwletti alğaşkı X86 prosesörü boldu. 2 belgili 16 bitli mälimetler şinasını koldangan 386SX jäne 32 bitli mälimetler şinalı 386DX versiyası boldu. Tağda 2 versiyasın keşti koldaytın alğaşkı X86 prosesörü SL kosmostik programada koldangan 386EX de aytuğa boladı. 80486 процессоры 1989 жылы шықты. Тактилік жиілігі 16-100 МГц болды. Кристалда тұрғызылған FPU процессоры мәліметтер кеші сияқты жаңа функциялары бар және алғашқы көбейткішін ұсынды. X87 сопроцессоры 486DX-та тұрғызылды. Процессорда 8 килобайт көлеміндегі бірінші деңгейлі кеш біріктірілген. 486 процессорының екінші буында CPU көбейткіші болды. Процессор жылдамдығы ұлғайғаннан кейін DX2 және DX4 версиялары болды. DX4-те 16 килобайт кеш және көп транзисторлар 1.16 миллион болды. Бұл процессор 600 нанометр техпроцесспен дайындалған кристалдың 76 шаршы метр ауданы бар. 486 түп нұсқасына қарағанда аз энергияны қолданды. Бір ядролы процессорлар
1989 жылы маусымда Vinod Dem P5 кодтық атаулы процессордың алғашқы нобайын жасады. 1992 жылдың ақпанында жобалау негізінен аяқталды. Процессордың тәжірибелік партиясын тестілеу болды. 1992 жылдың сәуірінде шығаруды бастау туралы шешім қабылданды. 486 процессорынан айырмашылығы. Суперскалярлы сәулет. Суперскалярлы сәулетті қолданудың арқасында процессор бір такте екі команда орындай алды. Бұл мүмкіндік екі конвейердің U және V болуының арқасында. U конвейері негізгі бүтін және нақты сандарға барлық операцияларды орындайды. V конвейер қосымша көмекші бүтін және ішінара нақты сандарға тек қана қарапайым операцияларды орындайды. Pentium көп конвейерлі сәулетті қолданған алғашқы CISC процессоры болды. 64 битті мәліметтер шинасы. Pentium процессорына бір шиндік циклді 486-ға қарағанда оперативті жадпен екеше көп мөлшерде деректермен алмасады. Тармақталу адрестерін болжау механизмі. Тармақталу командасын орындалу кезінде адрес санағышын өзгертуде команданы таңдаудағы кідірістен болатын конвейерлердің бос болу уақытын азайту үшін қолданылады. Бұл үшін процессорда тармақталу адресін болжайтын алгоритмді қолданатын BTB тармақталу адресі буфері қолданылады. Бағдарламалық код пен деректердің бөлек кештелуі. Pentium процессорында екі сегментке бөлінген 8 килобайт деректер үшін 8 килобайт нұсқау үшін 16 килобайт өлшемді бірінші дәрежелі кеш жад қолданылды. Бұл өнімділікті арттырады және қолжетімділік жиі болатын қос кештеуді жүргізеді. Жылжымалы үтірлі есептеу блогын жақсарту. Симметриялы көп процессорлы жұмыс. Көп ядролы процессорлар. Екі ядролы процессорлар. IBM 2001 жылы бір кристалда PowerPC екі ядросы бар Power4 қолданысқа шыққан алғашқы процессор болды. Екі ядролы IBM PowerPC 970MP 2005 жылы шықты. Бұл процессормен соңғы PowerMac G5 жабдықталды. 2004 жылы наурызда Sun Microsystems компаниясы алғашқы Spark сәулетті екі ядролы процессорын ұсынды. Ultra Spark 4 CMP бірінші буыны CMP-дің екінші буынды процессоры Ultra Spark 4 Plus болды. Онда процессордың екі ядросы бірлесіп, үш деңгейлі кеш off-chip және екінші деңгейлі кеш on-chip қолданды. 2005 жылы AMD серверлерге арналған AMD 64 сәулетті екі ядролы процессор Aptron шығарды. 2005 жылдың мамырында Intel дербес компьютерлерге арналған x86 64 сәулетті алғашқы екі ядролы Pentium D процессорын шығарды. Негізінде Pentium D процессоры Intel компаниясындағы алдыңғы қатарлы NetBIOS сәулетті негізінде құрылған. Ол ешқандай ортақ элементтері жоқ бір төсемде орналасқан екі бөлек процессордан тұрды. Intel компаниясы NetBIOS сәулетінен бас тартып, Pentium D процессоры одан әрі дамымады. Қазіргі көп ядролы процессор Core Duo үнемдірек сәулетті Core-де 2006 жылдың қаңтарында Intel компаниясы шығарды. Көп ядролы процессорлар Intel Core i3 кірістірілген графикалық процессоры және кірістірілген жад контроллері бар. Hyper Threading технологиясын қолдайды. Осының себебінен операциялық жүйе екі ядролы процессордан төрт ядролы ретінде таниды. Core i3 алғашқы процессорлары 2010 жылдың 7 қаңтарында шығарылды. Nehalem микроархитектурасының Clark Dale ядросы негізіндегі Core i3 тобының алғашқы өкілдері интегралданған GPU және екі процессорлық ядросы болды.
2017 жылдын казан айында 8-ші нөмірлі Coffee Lake 8-ші буындағы Core i3-4 ядролы процессорлары ұсынылды. Олардың шектелмеген көбейткіші бар. 2017 жылдың тамыз айында процессорлар тесттен өтті. Кейбір сценарийлерде олар Core i7 мен бәсекелестігін құра алады. Intel Core i5, Intel x86-64 процессор тобы. Арзан Intel Core i3 және одан да қымбат Core i7 арасындағы бағасы мен өнімділігі орташа процессорлар тобы. Оларда кірістірілген жад контроллері бар және Turbo Boost технологиясын қолдайды. Көбісінің кірістірілген графикалық процессоры бар. Үстел компьютерлері үшін алғашқы Core i5 2009 жылдың қыркүйегінде пайда болды және Nehalem микроархитектурасының Lunfield ядросын пайдаланды. 2018 жылы Core i5 Coffee Lake 8-ші ұрпағы ұсынылды. 4 ядроның орнына 6 ядро келді. L3 кеш өлшемі 9 мегабайтқа дейін өсті. Ал жылу пакет көп жағдайда 65 ваттан аспайды. Жиілікті екпіндету мүмкіндігі 4.13 ГГц-ке дейін жетті. Intel Core i7 x86-64 архитектурасы бар Intel микропроцессорларының тобы. Core i5 және Core i3 мен бірге Intel Core Duo отбасының мұрагері. Бір кристалды құрылғы, барлық ядро жад контроллері және кеш бір кристалда орналасқан. 12-ге дейін виртуалды ядроларға жеткізетін Hyper-threading-ді қолдайды. Бұл мүмкіндік NetBoost архитектурасында ұсынылды, бірақ одан Core-де бас тартты. DDR2 стандартының жадын қолдау тоқтатылған. DDR3 стандартының жады 800 немесе 1066 МГц-тен бастап 4 буыннан DDR4-ті қолдау басталады. 4-ші буыннан DDR4-ті қолдауы басталады. Тек ECC жады қолдаусыз, тек қана буферленбегенді қолдайды. Процессордың қажет болған кезде автоматты түрде өнімділігін арттыратын Turbo Boost қолдануы. 2-ші буыннан процессорға кірістірілген бейне ядро орнатылады. Sandy Bridge бастап жоғарғы айқын бейне стримингі үшін Intel Insider DRM технологиясын қолдау. Құжатталмаған функционалдығы бар Intel ME проприетарлық жабық технологиясын қолдау. L3 кешті қолдау. Серверге арналған процессорлар. 2010 жылдың наурызында алғашқы 12 ядролы Аптерон 6100 серверлік процессорларды AMD компаниясы шығарды. 2011 жылы үй компьютерлеріне арналған 8 ядролы және серверлік жүйелерге арналған 16 ядролы процессорларды AMD компаниясы шығаруды меңгерді. 2011 жылдың тамызында AMD компаниясы алғашқы 6200 сериялы Аптерон 16 ядролы сериялы серверлік процессорларды шығарды. Intel Lagos процессоры бір корпуста 2-8 ядролы чипті біріктіреді және бар 6100 сериалды AMD Opteron платформасымен толық сәйкестікте болады. 2016 жылдың жағдайы бойынша Intel серверлерге арналған Xeon E7 ядро саны 4 пен 24 аралығында процессорларын шығарды. Төменгі суретте 2 ядролы процессорлар мен классикалық 2 процессорлы SMP жүйелі көп ядролы процессорлың сәулеті көрсетілген. Бұл сәулетте бірнеше бірдей құқылы орталық процессор, оперативті және жад және әртүрлі дәрежелі ұлдамдығы бар перифериялар бар. Барлық бұл жиынтық чипсеттің солтүстік көпір бір тұтас арнайы коммуникациялық процессорымен біріктіріледі. Ол арқылы компьютерде пайда болатын барлық деректер ағыны өтеді.
Мен илеп айтқанда, егер процессор, компьютер басы болса, онда солтүстік көпір оның жүрегі. Мындай орталықтандырылған тәсілдеме біріншіден салыстырмалы қарапайымдылығымен ерекшеленеді. Ал екіншіден, мұнда компьютердің кез келген компоненті тар шеңберде мамандырылған болады. Және де басқа компоненттерге тәуелсіз жаңартуға көнеді. Яғни, сол баяғы солтүстік көпір арқылы өнімділігі бойынша әртүрлі компоненттерді және керісінше солтүстік көпірді алмастырып, сол баяғы процессор мен оперативті жадтың әртүрлі түрлерін қолдануға болады. Мұнда үзілістердің жетілдірілген бағдарламаланатын контроллері міндеті процессорға үзілістер сұранысына тез жауап қайтаруға мүмкіндік жасайды. Көп процессорлы, көп ядролы жағдайда бағдарламалық үзілісті өңдейтін әрбір процессор ядросын контроллермен қамтамасыз етілуі тиіс. Сондай-ақ, ақпараттық үзілісті өңдейтін және бір процессорде болған үзіліс басқа да процессорларға әсер еткен кезде бағдарламалық үзілістерді таратумен айналысатын чипсетте тағы бір синхрондайтын үзілістердің жетілдірілген бағдарламаланатын контроллері керек. Жадқа тікелей қолжетімділік контроллері бұл процессор баламасы, процессордың қатысуынсыз компьютер құрылғылары арасында немесе құрылғы мен негізгі жад арасында деректер алмасу режимі. Графикалық адаптердің адрестерін бейнелеу кестесі графикалық үдетішке процессордың жүйелік жадысына қолжетімділікті қамтамасыз ететін GPU графикалық процессоры үшін виртуалды жадты жүзеге асыру механизмі, яғни үдеткіш жұмыс істейтін кеңістіктің сызықтық адресін іс жүзінде бейнеленуі. Қазіргі заманғы 3D үдеткіштерге тек қана контроллердің бейне жадын емес, сондай-ақ компьютердің негізгі жадын қолдануға мүмкіндік береді. Қорыта келе, бұл дәрісте дербес компьютерлерде қолданылатын микропроцессорлардың даму этаптары туралы, көп ядролы процессорлар түсінігі туралы айтылды. Сондай-ақ, серверде қолданылатын процессорлар туралы және қазіргі заманғы процессордың сәулеті туралы мағлұмат берілді. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.